аға ораза уақыты болғасын мен құранды оқып жатырмын сонда мына бір кейбір, кейбір жүрлерін түсінбеймін сызып қойып қоямын да оралам ғой деп ойлаймын да қайтадан оқып жатырмын сонда мына аныңғам сүресінде былай жазылған екен егер оларға періштелерді түсірсем де және оларды өліктер сөйлетсем де, де сонда де сондай ақ олардың алдына әр нәрсені жинасам да олар Қақырсы емес дейді иә енді yeah. өлектерді сөйлетемін деп тұр ғой иә yeah. жаңағы жерген ыыы ә, аққу сұңқарлар сөйлеп жатқан сола батасын жеткізіп жатқан өлектердің сөйлетіп жатқаны емес пе енді иәенді yeah, енді yeah, бұл yeah, қазіргі yeah, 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 мына халифа алтай аудармасы қазіргі жердегі кездегі мына арабияға барып 5 жыл жатып зерттеп әуелі ә, арабтың үнін зерттеген ғой Үм. сол үнін арқылы кітабына жалғанып халифа алтай атамыз осыны ә, аударған бұл енді үлкен бізге алланың берген сыйы ғой басқа құрандардың аударма құрандардың бәрі дұрыс емес себебі олар мүлде қаштап кеткен мен оны біраз уақыт зерттедім кезгі уақыт келет бәрі халифа алтай аудармасынан басқа аудармалардың бәрін халық қабылдамайды өйткені соны қазір біздің топтарымыз өзі қабылдамайтын дәрежеге жетті қазір оқи алмайды да анау бір не сияқты жүрекке сыймайды да бір жалған екені көрініп тұрады бірақ осы халифа алтай аудармасының өзінде қателіктер бар ол қателік қай жақтан туындап отыр ол қателік бұл халифа алтай ағамыздан емес бұл қателік айналып келгенде мына арабтардың өзінен шығалып отыр сол араб елдері өздерінің пайғамбарымыздың өзі мұхаммед пайғамбар түскен уақыттағы ділдік қуатын жоғалтып алған яғни олардың әдеттер салттары қанша дегенмен бұзылды пайғамбарлық сол жүйеден неғылды кейіннен масқапқа көшті сөйтті сөйтті мына діннің өзін олар әртүрлі бөліп бөлшекке бөлініп кетті бұрынғы сахабалар жүйесінен ажырап ажыр қалды сол сахаба жүйесі қазақ халқында қалды ол мына арыстан баба арқылы яссауибіз сахабалар жүйесіменен бізде дәстүр қалыптасып қалды арабтар айырылып қалды айырылып қалғаннан кейін ділдік қуат не да бір әріптің үні жоғалып кеткен сол құранды сол құранды жуық қазақ елінен табылады оны үкәше сахаб әкелді ма Оның кейіннен арыстан ба, ба келді ма сол замандағы ғостан 1400 бүр... мұрынғыз уақтардағы уақыттардағы жазылған құран сол негізгі түп нұсқасы қазақ елінде тұғылы жатыр ә. сол қазақ елінде тұғылы жатқаннан кейін қазақтың іштен шығаттан осы қазақтың осы наматтық ұрпақтарынан осы құранды қайттан тағы да екі рет аударылады сонымен құран тәмәм құран сонымен ол қанша ғасырда қа, бітеді қанша жылда бірақ жуық арада ол табылады үлкен өзгеріс келеді сол қо, сол үн табылған кезде сол әруақ туралы ұғымдар пайда болады сол тау өліктердің қалай сөйлейтіні туралы ұғымдар пайда болады ол құранды дегенді алла тағала осылай қылып өзі қорғайды деген мінекей құран қайтдан өзінің орнына келеді оны құранды орнына келтіретін біз қазақ халқы біз боламыз діннің басында біз тұрамыз арабтар емес сондықтан кезінде арабтарға да ескерген сендерге басқа тілде түсірсе де сендер оны мойындамас едіңдер деді басқа амал сендерге өз тіліңде түсінген өзін түсіне алмай жүрсіңдер деп құранды ашық ескерткен да сендер өз тіліңде араб тілінде түсіргеннің өзінде сендер мойындамай егер сендерге сол құранды басқа тілде түсірсе қалай болар еді деген ол кезде мүлде араб халқын азғындап кетер еді да араб халқын азғындатпай ұстап тұрған осы құран құранның үні сол құраны арқылы ғана олар қазып әйтпесе араб халқы баяғыда олар қара нәсіл төмендеп кетер еді да ара нәсіл қырап, қарап қазы деген қара нәсілдің порталы осы намаз оқу арқылы олар орталық нәсілдерге айналады қызылбастарға қызылбастардан барып ақ нәсіл біз қазақ халқы біз ақ нәсілміз ол нәсіл деген түр түспен байланысты емес ол нәсіл деген ол мына ақ қуатпен байланысты яғни сен түрің қара болсын сары болсын мейлі көзің көк болсын он сенің ішіңдегі ақтыққа ішкі дүниеңе байланысты міне ішкі дүниең ақ болса сен ақ нәсілдің міне осы біз қазақ халқында ғана да ішкі дүниесін толық ағарту қазақ халқына ғана бұйырған сондықтан мына ә, қазір бұл туралы мен қайта қайта айтудың қажеті жоқ отыз ә, үш кітап негізінде қазір он бес жазылып тұр бұл өліктер қалай сөйлеседі оның әлдене алдыда құпия жан ғылымына әлі құпияларды әлі ашылған жоқ ол туралы мен әлі, әлі жазған жоқпын өйткені қазіргі уақытқа дейін жазылғандардың өзін соның біздің қасымызда жүрген өзімізге еріп шәкірт болып ізденіп жатқандардың өзі солар әлі жартысына енді жетті осы кезге дейін жазылғанның жартысын түсінуге енді жетті олардың мен сөздерін аңғарып отырамын да өйткені әлі сұрақтары әлі тереңдей қойған жоқ сондықтан мынау жын деген жан деген ұрық деген оны ұрықтың өзінің төрт сипаты болатын ұрық ұрық деп айтылудың әрбір таңбаның өзінде де мәні бар екен осыны жоғалту үшін қазір кер, кириллица біздің ең бірін құндылықты қазір өзіміздің білімді қауым латын таңбасын ауыстырып бұл соғыс ашып жатыр мінекей бұның бәрін ертең енді тағы да хабар келді үш тілмен ғылымды бола алмайтын еуропалықтар дәлелдеп біз масқара боламыз қазақ халқы. біздің білімді қауымымыз біздің назарбаевтан бастап европалар күлетін болады еуропалықтар да ол жоқ әлемді ғылымдық түрде дәлдеп береді бізге кешегі шыңғыс ханды қазақ екенін дәлелдеп берді бірде бір ұялған мына мұхтар шахановтан бастап біздің ағаларымыз болған жоқ ұялып жазған біз шында масқара болдық ау деп біреу қайта енді әрі қарай жалғастырып жатыр сондықтан бұл жерден біз ана тек қана ел басшыларды емес ол елбасшылар осы тұрған білімді қауым философ осы сендердің өнімдерің осы бұнау тұрған ақын жазушылар қазір қалықты осындай сектада бір біріне бірін бірін түсінбейтін нанушы қылмайтын міне құранда тұрған нанушы емес сен, осы нанушы қылмауға қызмет жасаған осы орған сен ақын жазушылар жазушылар қоғамы жеті жүзден артық ә, да, астам жазушылар бар екен осы жазушылар қоғамы сендер кінәлісіңдер Мұна үлкен ақсақал кемпірлер көшеге шыққан кемпір деген жоқ жиіркенішті маймылға айналып кеткен бәр. осыған мына үлкендер мына біздерден үлкендер сендер кінәлісіңдер бұны айналып келгенде әркім өзін кінәлауды үйрену керек та бұл қаяқтан шығып жатыр осылардың бәрі біздің тексіздігімізден шығып жатыр енді қазіргі тағы да мына үкім түсті үкім қандай түсті жалаңбас жүргендердің бәрін үлкен, үлкен азап болады деп отыр осы жаланғастықтың өз азап екен үртүрлі жара шығатын осындай халық келет осын жалаңбастықты дәріптеп заң түрінде қорғаған бұған ел бастан бастар мен е әлсіндер осынан осыдан ертең осының баладарымыз біздің ұрпақтарымыз немерелеріміз осыдан азап бүрінде деп жаланғастықтан күннің қуаты артты дозақтық жағдай артты күн адамдарды жеп іштеріне осындай кіріп бірақ сонда да біз орыстық орыстардан келген әдет қой бұның бәрі бұл ана христиандардан келген әдет сол арқылы біз сол өзіміз ішіміз орыстанып кетіп қара орысқа айналғанымызды білмей біз сөйтіп отырып сары орысты мазақ қылып